Кейде барлық жағдай сіз қалағандай болмайды. Барлығы керісінше. Бүкіл жолдар жабық. Сіз не істегіңіз келсе де, ол нәрсе болмай жатады. Сіздің қалаған нәрсеңіз орындалмайды. Сол кезде Алла Тағаланың мына бір сөзін еске алыңыз. Алла Тағала айтады: «Ла тадри лааллаллаха юхдису ба'да залика амра». Сен білмейсің, бәлки Алла Тағала бұдан кейін бір жағдай туғызар дейді. Яғни үміт бар, жеңілдік алда, иншалла, жеңіс алда, барлығы өзгереді, иншалла. Бұл өмірде еш нәрсе тұрақты емес, барлығы уақытша. Қайғы да уақытша, бақыт та уақытша. Сондықтан әрбір бақытты адам біліп қойсын, шүкір етсін, оның бақыты бір күні үзілуі мүмкін. Дәл солай қайғыда жүрген адам біліп қойсын, оның да қайғысы аяқталады, бақыт келеді. Сондықтан әрбір қиыншылықта жүрген адамға айтарым, иншалла, Алланың көмегі жақын, жеңілдік жақын.